Сәлеметсіздер ме? Қайырлы күн баршаңызға, қымбатты менің барлық достарым, оқырмандарым, тыңдаушыларым, жазылушыларым. Мен бүгін бүгінгі бүгін демалыс болғандықтан, сенбі болғандықтан, саябақтың ішінде демалып жүрмін, қыдырып жүрмін және де сіздермен бір керемет ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ауа райы өте керемет, жан жақ тамаша, жап жасыл, адамға ерекше көңіл күй сыйлап. Мен сіздерге қазір біздің компанияның керемет мықты өнімі, белсендірілген кеуекті сұлы туралы, ол сұлының қаншалықты адамның организміне беретін пайдасы, маңызы туралы айтып беремін. Белсендірілген кеуекті сұлы — бұл біздің ғалымдарымыздың ұзақ жылғы ғылыми жолмен зерттеп дәлелденген мықты, керемет өнімдері. Қазақ тағамтану академиясының ғалымдары қазіргі таңда бізге осындай керемет сұлыны ұсынып жатыр. Сұлы адамның бойындағы түрлі аурулардың алдын алады, адамның ағзасын сыпырғыш тәрізді тазалайды, адамға күш қуат береді, адамның бойындағы барлық керек емес нәрсенің бәрін сыртқа алып шығады. Енді біздің Қазақ тағамтану академиясының ғалымдары қазіргі таңда бізге Energy Watts деген сериямен керемет, теңдесі жоқ, еш жерде қайталанбайтын, адамның пайдаланған адамның денсаулығына беретін пайдасы орасан зор, мықты, керемет сұлы өнімдерін ұсынып жатыр. Сол сұлы өнімдерінің бірі біздің компаниядағы мынадай, қазір мен сіздерге көрсетемін, Активатед деп аталатын сұлы туралы сіздер естідіңіздер ме? Естімесеңіздер, мен қазір сіздерге керемет құрамы, қандай пайдасы туралы адамға беретін мен айтып бергелі тұрмын. Бұл белсендірілген кеуекті сұлы, еш нәрсе қосылмаған құрамына, тек қана сұлының өзі. Енді бұл сұлының құрамында адамның ағзасына өте ауадан кейінгі өте қажетті кремний деген макроэлемент бар. Біз ауасыз қалай тыныстай алмай, өмір сүре алмайтын болсақ, сол кремний да бізге дәл солай қажет екен. Енді кремний жетіспейтін болса, адамның бойында байқалатын белгі: адамдар тез шаршайды, адамдардың өмірге құлшынысы болмайды да. Жұмыстан келе жатырғанда шаршап, қазір шаршап қайтып келе жатқан адамдарда біз қай жерге барсақ та, кешкісін сол шаршап келе жатқан адамдарға куә боламыз да. Ал біздің сұлыны пайдаланған кезде бізде шаршау дегенді ұмытамыз. Біздің өнімдерді пайдаланған кездегі ең бірінші бізде байқалатын белгі — ол сергектік, адамдарда күш қуат пайда болады, адамдардың көздері жанып, өмірге деген құлшынысы артып, әрқашанда қуанып жүретін болады да. Енді бұл сұлы, адамның сұлының құрамындағы кремний бізге не үшін қажет? Адамның бойына макроэлементтер сіңу үшін, 70-тен астам макроэлементтер сіңу үшін бізге кремний өте қажет екен. Мысалға, егер де адамның бойында кремний болмайтын болса, кальций сүйекке жетпейді екен. Егер де мына қалқанша безіне йод ауадай қажет қой, йод, сол кремний болмайтын болса, йод біздің клеткамызға сіңе алмайды екен, кіре алмайды екен. Мінекей, ал егер де гемоглобинді көтергіміз келсе, бізге железо керек та, темір керек. Ол железо да біздің организмімізде кремний болмайтын болса, біздің клеткамызға ене алмайды екен, сіңе алмайды екен. Қарап тұрсыздар ма, сол кремний бізге өте ауадай қажет. Енді бұл өнімнің өндірушісі — Қазақ тағамтану академиясының ғалымы, академик, профессор Сағидолла Байракимов ағамыздың ұзақ жылғы ғылыми еңбегінің жемісі. Мінекей, біздің қазір бұл өнім тек қана, біз неге айтып жатырмыз, айтыңыздар, пайдаланыңыздар деп? Бұл тек қана біздің мемлекетімізде, Қазақстан мемлекетінде өндіріліп жатырған керемет табиғи сұлы өнімі. Біз өзіміз пайдалану арқылы, айналамызға көрсету арқылы осы өнімдерді мемлекетіміздің мақтаныш бренд өнімдері ретінде біз Европа мемлекеттеріне шығамыз, жеткіземіз. Өйткені барлық адамға ауадай қажет таза табиғи өнім. Сондықтан да пайдаланыңыздар. Бұл сұлылардың қаншалықты адамға беретін пайдасы орасан зор. Сізге ерекше көңіл күй сыйлайды, сізге ерекше сергектік сыйлайды, сіздің өмір жасыңызды ұзартады, сіздің жас болып жарқырап жүруіңізге бірме бір себебін тигізетін біздің қолымызда қазіргі таңда осындай Activated деп аталатын Energy Watts сериясымен шығып жатырған біздің компанияда сұлы өнімдері көп. Сол сұлының бірі, мінекей, ешқандай дәрумен қосылмаған таза табиғи сұлының өзі. Енді кремнийді біз қолымызға ұстап, ешкімге көрсете алмайды екенбіз, айналамыздағы адамдарға. Ол кремний жер қыртысында өсетін дәнді дақылдардың бойында ғана болады. Сол дәнді дақылдардың ішінде бойына тез, жылдам сіңіріп алатын осы сұлы өнімі. Қазіргі таңда біздің ғалымдарымыздың керемет мақтаныш, керемет еңбектерінің жемісі ұзақ жылғы. Сондықтан да пайдаланыңыздар, денсаулықтарыңызды қалыпқа келтіріңіздер. Сіздердің ұзақ, бақытты ғұмыр кешулеріңізге, әрқашанда қуанып жүрулеріңізге, әрқашанда бойларыңызда күш қуаттың мықты болуына, қартаймауларыңызға, жасарып құлпырып жүрулеріңізге осы біздің өнімдердің беретін пайдасы орасан зор. Мен барлық жерде мақтанышпен барлық адамдарға ұсынамын, өйткені бұл таза табиғи сапалы өнім барлық адамдарға керек. Мен барлық адамдарға бұл өнімдерді ұсынып жатырған кезде денсаулық сыйлаймын, баршаңызға ұзақ, бақытты ғұмыр сыйлаймын, бақытты да дәулетті өмір сүрулеріңізге.